Сәлеметсіңдер ма оқушылар? Көңіл күйлерің қалай? Оқушылар, бүгін әдебиеттік оқуымыздан қонжық пен көжек тақырыбын өтетін боламыз. Бүгінгі сабақта кейіпкердің сыртқы келбетін сипаттау, мінез құлқы мен іс-әрекетін бағалауды үйренеміз. Балалар, мынау перденің артында кімдер жасырынып тұрған? Иә, қонжық пен көжек екен, иә? Қонжық пен көжек ертегісі. Бүгінгі сабақта кейіпкердің сыртқы келбетін сипаттаймыз. Мінез құлқы мен іс-әрекетін бағалайды екенбіз. Олай болса, балалар, ертегіні бастамай тұрып, әлі біз олармен таныспай тұрып, сол қонжық, көжек дегендер қандай? Соларға өз пікірлеріңді айтыңдаршы. Олардың түрі қандай, суретіне қарап сипаттасаңдар да болады. Я, қонжық қандай екен? Көжек қандай екен? Тамаша. Кәне балалар, сендердің пікірлеріңмен менің пікірім сай келеді ме екен? Тексеріп қарайық, иә? Ал қонжық денесі шомбал, басы үлкен, құлағы кішкентай, құйрығы қысқа, жүні қоңыр, 5 саусағы, тырнағы бар екен. Көжек болса, құлағы ұзын, құйрықтары қысқа, артқы аяқтары алдыңғы аяқтарына қарағанда ұзынырақ, түсі сұр, көздері үлкен, қылы екен. Иә, балалар? Өте жақсы. Балалар, олай болса, оқулығымыздан қонжық және көжек ертегісін ашып, бірге оқиық. Буктрейлер желісі бойынша. Бірде қоянның көжегі енесіне келіп шағыныпты. Аюдың қонжығы мені бадырақ көз деп мазақтайды, дейді жыламсырап. Енесі: одан басқа не деді? Дейді. Қалқан құлақ, қылый көз дейді. Сен оған не айтып едің? Мен бе? Мен, дейді көжек тұтығып. Ештеңе де айтқаным жоқ. Сен үндемей тұрғанда өзі келіп тиісті ме? Оны көрген кезде мен қорбаңбай деп едім. Көрдің бе, әне, деп ескертеді енесі. Алдымен өзің тиісіпсің ғой. Мазақтап ренжіткенсің. Ол мазақтаса, ыза болып арыз айтасың. Бұл ұят емес пе? Сонда көжектің басы салбырап, үнсіз қалыпты. Балалар, осы ертегіде біз жаңа сөздер кездестірдік, иә? Яғни, ол сөздердің мағынасын білейік. Ене деген сөз ертегіде кімді білдіріп тұр? Иә, көжектің анасы. Тұтығып деген нені білдіреді? Тұтығып кекештену дегенді білдіреді. Яғни, сөйлеу қалпының бұзылуы, жеке дыбыстар мен сөз буындарын айтқанда немесе оларды қайталағанда еріксіз мүдіру екен. Ыза болып деген сөз нені білдіреді? Иә, ыза, яғни ашу деген сөз екен, иә? Арыз деген не? Шағым, арыз деген өкпе, реніш айту деген сөздер екен, балалар. Олай болса, осы ертегі бойынша оқиға картасын жасап көрейік. Иә, оқиға картасын біз қалай жасаймыз, балалар? Ең бірінші атауынан бастаймыз, иә? Атауы қандай ертегінің? Иә, енді кейіпкерлері кімдер? Иә, оқиға орны қай жерде болды? Иә, осы жерде қандай шешім қабылданды? Ертегіде. Иә, ертегіде қандай проблема болды? Иә, ал оқиға немен аяқталды? Өте жақсы, балалар. Яғни, атауы қонжық пен көжек. Кейіпкері
көжектің енесі көжек қонжық екен. Оқиға орны орман іші. Шешім. Көжектің енесі әділ шешім айтады. Көжек қатесін түсінеді. Проблема. Қонжықтың көжекті мазақтауы. Оқиға. Көжек енесіне келіп, қонжық туралы шағымдануы екен, Өте жақсы балалар. Қандай ертегі оқығанда да балалар, осы оқиға картасына салып талқылайтын болсаңдар, естеріңде жақсы қалады екен балалар. Ал балалар, енді біз жаңа ертегіні бастамай тұрып, қонжық пен көжекке өз пікірлеріңізді айттық, Ал енді мәтінде оларды қалай сипаттаған? Көжекті қалай сипаттады? Қонжықты қалай сипаттады мәтін бойынша? Ал ендеше тексеріп қарайық. Көжекті бадырақ көз, қалқан құлақ, қылы көз деген сөздерді оқыдық, Ал қонжыққа қатысты қорбаң бай деген сөзді оқыдық. Өте жақсы. Ал балалар, бүгінгі сабақта қонжықты сипаттайтын сөздерді мәтіннен таба алдыңдар ма? Көжекті сипаттайтын сөздерді мәтіннен таба алдыңдар ма? Өте жақсы. Балалар, қонжық туралы не айтасыздар? Сіз қонжықтың орнында болсаңыз, не істер едіңіз? Көжек туралы не айтасыздар? Ал көжектің орнында болсаңыздар, не істер едіңіздер? Балалар. Мәтіннен өзіңізге қандай сабақ алдыңыз? Өте жақсы балалар. Бүгінгі сабақта жануарлардың сыртқы келбетін сипаттадық, Ертегімен таныстық. Ертегідегі кейіпкерлерге берілген сипаттаманы анықтадық. Кейіпкерлердің мінез құлқы мен іс-әрекетін бағаладық. Ертегіден өзімізге сабақ алдық, солай ма балалар? Ал ендеше балалар, сендерге оқу тапсырмасы. Өздерің үйден осы қонжық пен көжек ертегісін жақсылап оқып, маған мазмұнын айтасыңдар, жарай ма? Және қонжықтың орнында болсаңдар не істер едіңдер? Көжектің орнында болсаңдар қайтер едіңдер? Және осы ертегіден өздеріңе қандай сабақ алғандарың туралы сұрақтарға жауап бересіңдер. Сау болыңдар.